Ты хотел, чтобы Гена выиграл? Да. Ну ладно, ничего страшного. В следующий раз выиграет. Мына балақай секілді қазақстандық жанкүйерлер үшін жексенбінің таңы қайырлы бола қойған жоқ. Танымал боксшының алғашқы жеңілісі төбеден жай түскенде әсер қалдырды. Геннадий Головкин үшін бүкіл ел тақым қысты. Таң атпастан тайлы таяғы қалмай көк сандыққа үңілді. Бірге уайымдады. Матчты көппен бірге олимпиада чемпионы мәжіліс депутаты Серік Сәпиев те тамашалады. Ол тіпті екі спортшы тең түседі деп болжапты. Десек те нәтиже белгілі. Гена әлі талай жеңеді, дейді депутат. Следующем, я думаю, әрине матч реваншты күтеміз. Нокаутқа жіберу мүмкін, егер қателіктермен жұмыс істеп, бұл іске тыңғылықты дайындалса. Яғни спорттың бұл түрінде барлығы мүмкін. Бастысы тактикамен дайындық. Депутат спортшының пікірімен барлығы келісетін шығар. 40 жаста, 45 жаста жеңіске жеткен спортшылар да жоқ емес. Серік Сәпиев Головкин спорттағы карьерасын аяқтау керек дегендерге өз қарсылығын білдірді. Трипл G рингтен әзір алыстамайды, дейді. Конечно, и в 48 брали. 48 жаста керемет өнер көрсеткен спортшылар бар. Мысалы, Джордж Форман, Бернард Хопкинстер бокста ұзақ өмір сүрген. Форман, қателеспесем, 50 жасында титул алған. Сондықтан барлығы мүмкін. Міне, бүкіл белбеуінен бір сәтте айырылған Геннадий Головкин журналистер алдына шықты. Өзіне сенімді, әзілдеп тіпті Альваресті жеңісімен құттықтады. Қайта оралам деп қысқа қайырды. Мен чемпионмын, бұл менің жұмысым. Ары қарайда ісімді жалғастырам. Әрине, барлығын қайтарғым келеді, және осы жолда тынбай еңбектенемін. Сонымен Гена жеңілді. Дәл тиген соққысының саны бойынша қазақстандық спортшы алда болғанымен жеңіс Канелоға бұйырды. Қазақстандық желі қолданушыларының бір тобы бұл жеңілістен саяси астар іздесе, енді бірі Геннадий ақшта кәсіпқой бокс әлемі үшін бөтен адам дегенді. Енді кейбірі Мексиканың тәуелсіздік күнімен байланыстырыпты. Тіпті Канело кәсіпке бокстағы ең ықпалды промоутер компания Golden Boy Promotions-ның басты жұлдызы екенін жарыса жазып жатыр. Сол себепті Қазақстанда шетелде танытып жүрген Triple G Promotions компаниясына ел болып қолдау көрсету керек деген пікірде. Спорт сарапшылары қарымта жекпе-жектің болуы мүмкін уақытыда топшылап отыр. Ол келер жылдың 5 мамырында өтуі ықтимал. Осы аралықта Геннадий Головкиннің дайындалуына 9 ай уақыты бар. Қазақта ергезегі үшке дейін деген сөздің бары рас болса, қарсыластар 3-ші рет шаршалаңға шығады. Енді кімнің жеңетінін топшылай беріңіз. Сөзсіз бұған дейінгі шайқастар тарихта қалары анық, алдан күтер үміт көп. Азамат Әуезхан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.